Сенат алдағы 3 жылдық бюджетті талқылады. Қаржы және бюджет комитеті қазына қаржысын жұмсаудағы бірқатар түйткілдерге тоқтады. Атап айтқанда ұлттық қор трансфертіне қатысты тұжырым айтты. Бұл жөнінде толығырақ Сенаттың жалпы отырысына қатысқан әріптесім Нысаналы Ығылдан білсек, Нысан депутаттар бюджетті бекіту кезінде қандай мәселелерді ескерді? Рахмет Аллах. Олар ұлттық қорды сауын сиырдай көрмеу керек дейді. Онда қаржыны оңды-солды пайдалануға болмайды. Тек ұлттық ауқымдағы дағдарысқа қарсы әлеуметтік және стратегиялық маңыздағы жобаларға қаражат бөлінуі тиіс. Қордың 2021-2022 жылға арналған таза түсімі жоспардағыдай емес, себебі түсімнен гөрі жұмсалуы басым. Қорыта айтқанда, қазір ұлттық қордың қаржыны жинауға қарағанда тұрақтандыру қызметі қарқынды. Дегенмен алдағы жылға 2 трлн 400 миллиард теңге бөлінбек. Ал республикалық бюджеттің 8-де 1 трлн теңгесі әлеуметтік бағытқа қаралып отыр. Жартысына жуы халықты әлеуметтік төлеммен қамсыздандыруға жұмсалады. Алла, қорытынды жаңалықтарда толық баяндаймыз. Күтеміз, рахмет, Нысан.